Соник, ойбай. Давай, давай, жүгірші. Тоқта, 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 болды. Ема, Соник, досым, ема, жаман шаршап кеттім бар ғой, ұзақ жол жүріп что-то дейтін, ана жақта ғой біздің үй дейтін. Сен дейтін шаршамайсың. Ана жақтан былай жүгіріп келе салдық қой, дегенше болды ғой. Жүр, кеттік. Ой. Мына жақта енді біздер деген ауламыз бар ғой, мына жақта білесің бе? Не, мына дворда дейтін ана Юрий дейтін бір жаман бұзық бала бар. Ұрып кетіп жүрмесін біз, мына біз олардың дейтін ауласында ойнағанымыз үшін. Маш, йо, ұра алмайды ол. Ұрмай ма? Қалайын көріп тұрған. Ема, давай онда ойнайық та. Осы жаңадан салынған дейді ғой айтпақшы. Мә, ема, ана жаңадан салынған қарамай, бірақ мына сынып қалған ба? Қарашы, ема, ана сынып қапты ана уже дейтін. Қирап кеткен. Қып-қызыл еще. Тоқта? Аузы бар ма? Сосын мынаны қарай, мыналар ескіріп. Ескіріп қалған, бірақ мына новый болып тұр ғой. Қалай ол? Айтшы. Еще. Сонда, типа, қарасай, қарасай, родной. Соник, Соник, сонда, ей, ей. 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 Мынаны қара. Білмеймін, жоқ болып қуып отыр. Соник. Сосын мынаны қарашы. Ей. Ана көзі бар, қара. Үстінде көзі бар. Ну, бірақ ол сурет сияқты. Жоғалып кетіп жатыр, что-то. Тоқташы. Бүйтейікші онда қазір дейтін. Мына қызық горка жайлы видео түсіріп тастайық та, давайте. А? Че там, қалай қарайсың? Ютубқа видео түсіріп тастау керек, мен достарым көреді ғой. Давай онда қазір мына жерге камераны қояйын да. Так. Так, қоя тұр, қоя тұр, камера қойып жіберейік. Камера, камера, камера. Камера қойған түсіре берші, несі бар оның? Білем ғой. Бірақ пауза қойып қойған жоқпын мен. Мына жерде камера жоғалып кетті просто. Ей, камера қайда кетіп қалды? Прикинь, камера жоғалып кетті. Так, досым, чё там, мен камера орнатып қойдым. Так, йоу, барлықтарыңа сәлем достар, сіздермен бірге мен Андрей және менің қасымда Соник. Досым. Чё там, қалайсыңдар, ё-моё, чё там, чё там? Короче, достар, бүгін біз дейтін ана осы аулаға келгенбіз ғой, мені көріп тұрғандарыңдай осындай аулаға. Жаңада достар, біз дейтін көрші аулада жүрік, енді осы жерде енді опасно болуы мүмкін, енді ана жерде бұзық бала бар деп естігенбіз. Ну, короче, ол қызық емес қазір бізге достар. Мына жерде бар ғой, қараңдар достар, мына жерде бір кей кезде жоғалып кететін бір ерекше, мынандай, что-то странный бір, мынандай горка тұр, мынандай сырғанақ көресің ба, Соник, что там? Қалай қарайсың сырғанауға? Сырғанақ көрейін бе? Ой! Ой! Көрдіңдер ме достар? Көрдіңдер ме достар? Жоғалып кетеді. Давай достар, сендер дейтін қазір сендерге бүкіл көрсетіп беремін достар, жоғалу жоғалмау бәрін сырын ашатын боламыз қазір. Себебі достар, сендер дейтін каналға тіркеліп ең алдымен лайк басып қойыңыздар. Я, Соник, келісесің ба соған? Иә. Так, мен фонаригімді қосып алайын. Короче, давай достар, камераны қолға алып алайын онда. Так, так, так. Опа, так, так, міне достар, бізде горка. Ей! Мына что-то қуып тұр. Бетіне секіремін қазір горканың, қара. Давай секір. Ема, тұрып алған қалай кетті? Ема, бірақшы? Бірақшы. Не болды? Жұмсақ, прикинь, да, горка, прикинь, да, ну ма? Жұмсақ, жұмсақ несі, кән? Ема, кәдімгідей жұмсақ. Бірақ мына жері қатты ғой. Бірақ бұл ортасынан сырғанайтын болсаң, қалай ол? Ішіне кіретін болсаң, мына жерге тығылып қалатын сияқтысың ғой. Айтшы. Мына жерге сырғанайтын не? Қарасай міне. Жоғалып кетіп отыр ғой. Онда, короче, сен қазір давай үстіне шық, қазір мен сені видеоға түсіріп аламын. Чё там, Соник, уже шығып алдың ба? Так, давай енді, үстіне секір, давай, давай, секір, иә, секір. Ну, чё-то қуып тұр. Секірдім. Секірдім. Орнына тұрып секірші кән. Ема, ұшып тұрған сияқты болып отырсың. Не болып кетті? Ой, ой, мынау не істеп отыр? Ой, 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 мен қолай деп отыр. Ой, кет, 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 кет. Ей, ойбай, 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 ей, Соник, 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 Соник. Ема, анан қара, анан қара, анан қара. Мәссаған, міне тұр, міне тұр. Жүретін, жүретін горка. Ойбай. Ей, ей, сен. Ей, білмеймін, сен секіртіп жіберіп еді, бірден қимылдап кетті ғой. Мәссаған, тіріліп кетті мынау, достар. Мә, достар. Ей! Ей! Ей, Соник! Ей, кет! Кет! Ей, Соник, тұрсай! Тұр, Соник, тұр, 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 тұр. Ей, жататын кез емес қазір. Тұр, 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 Соник, Соник. Ай, ай, ұрып жатқан несі мынау? Құры бар. Құбыжық, құбыжық горка. Мә, сон. Е, Соник, Соник, Соник. Тұршы, өтініш. Мен жалғыз ақ қойдым түнгі далада. Е, мақ, е, құбыжық, е. Е, сен нақ Соникті не істеп тастадың? Құлатып тастадың, ұйықтатып тастадың, айтшы. Андрей, құтқар мені, тартып алып кет мені, бір. Қалай тартамын мен, сен тарта алмаймын, ұстай алмаймын. Ей, жеп қойды ма не? Е, топас, менің нақ досым, жеп қоясың сен, а? Мен сенің досыңды жеген жоқпын. Оны қандай бір күш алып кетті. Мен тек қана оны ұйықтатып тастадым. Ей, қаш былай. Е, шетке шық, шетке шық. Жүр, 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 жүр. Кет, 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 кет. Қаш, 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 кім, кім? Андрей, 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 Андрей. Бері кел, бері кел. Андрей, қашу керек, қашу керек, Андрей. Ей, тоқта. Мықты екен. Ей, тоқта, тоқта. Ей, қазір біз қашып кететін болсақ бар ғой, ол дейтін басқа балалар жеп қойсашы. Одан кейін біз кінәлі боламыз, оны біз себебі оятып жібердік қой. Ну, бірдеңе қылып оны өлтіріп, бірдеңе қылып істеп тастау керек. Ондай болса, осындай, ондай болса. Кеттік пе? Давай, кеттік. Сенде бар болса, давай. Қарап отыр, давай. Е, байқаш. Мә, Соник, сен ерекше досымсың ғой, Соник. Басқаша қабілеті бар, басқалар сияқты қарапайым андай адам емессің ғой енді, сен басқаша енді несің ғой. Давай енді сен, сенен айлық қамауым керек қой мен, давай. Сен мықтысың, давай, давай. Айырып таста оның. Айырып таста, көтін айыр, көтін айыр, давай. Ох, ебать, мә, ох, жаман жейді ғой мынау. Ей, секірді анау. Соник, Соник. Мә, саған. Ей, тоқта. Ой, міне жүр, міне жүр, міне жүр, міне жүр. Артыңда, артыңда. А, міне, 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 міне. Қайда? Ой, ой, кет, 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 қош. А, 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 а. Солай істе, солай істе. А, ой, а, ема. Ема, Соник. Ей, мынау. Ей. Давай, давай. Давай. Ат, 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 ат. Қайда кетті? Міне жүр. Қайда? Телепорт жасай ма анау? Немене бәле? Ойбай, ойбай. Ема, дәл бүйтіп бүйтіп алдын пайдалуға қалай кетті? Мәссаған. Так, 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 так. Ё-моё. Андрей, не болып жатыр? Қайда кетті? Ана жүр. Ана жүр. Так, қайда? Қайда? Соник? Құбыжық горка? Соник? Құбыжық горка? Қайдасыңдар? Ойбай, ойбай, қорқып кеттім ғой, Соник. Е, жаңағы горка қайда? Сырғанақ қайда, сырғанақ? Е, ема. Е, жоқ, сен... Өй, құрсын андай горка дейтін. Одан үйде отырып сабақ оқыған жақсы екен. Ертең жақында қыстық демалысқа шығамыз, сол кезде дейтін әдемі горкаларға барамыз ғой. Бірақ дейтін мынауым болған жоқ енді, айтшы. Мәссаған, қайда кетіп қалды анау? Солға дегенде тоқтай тұр. Мына горка қаяқтан шыққан горка ол? Соны айтам. Адамдар жеп қоймаған ба сонда бізге дейін? Соны айтам. Ана жер терезелер қарашы. Короче, бәрі свет жанбайды да, именно кейбіреулер жағына жанып тұр. Может, қалғандар жеп қойған шығар, может? Может, сондай болуы мүмкін. Е, қой, қайдағыны айтпа. Может, олар бірақ шынымен, бірақ дейтін ол новый болып тұрды ғой. Олар, может, инопланетян, или олар SCP шығар. Өзге ғаламшарлықтар бізді жеу үшін әдейі, балалар жеу үшін, Соник сені құрту үшін келген шығар, может, ол. Ей, байқа. А, қалай ойлайсың? Что-то бар ғой, сезім болып тұр сондай. Е, оданша бар ғой, тез үйге кетіп қалып, сабағымызды оқып тастайық, ә, Соник. Сен маған көмектес. Мә, мен что-то қорқып жатырмын. Е, сөйтеміз ғой, қаяқтан келіп біз? Ана жақтан келіп қой. Осы жақтан келдік. Е, міне мына жақтан келдік қой. Е, осы жақтан келдік қой. Мә. Е, кім? Соник, мен осы жерде видеоны бітіріп аяқтап жіберейін, иә, достар. Так, так. Сонымен, достар, бізде дейтін бар ғой, міне қараңғы жерде тұрық, достар. Короче, достар, бізде дейтін осындай құбыжық горкаға кездесіп тап болып қалдық, достар. Давай, достар, ешқашан жаман осындай горка көрсеңдер, дереу қашып кетіңдер, достар. Бірақ ондай болуы мүмкін емес. Негізі ол Соник саған келген ғой. Сағат Сағат 9-да мамаларын тыңдамай қашып кетпеңдер үйден. Иә, достар. Иә, 9-да біз сен жаңа Соник екеуміз терезеден қашып кеткенбіз. Соник мені алып түскен, сосын шаршап қалғанмын ғой, достар. Жаңа видеоның басында көрген шығарсыңдар, достар. Егер көрмеген болсаңдар, көріп жіберіңдер. Сосын, достар, мамалардың айтқанын тыңдап жүріңдер, жарай ма? Сабақ оқыңдар. Олай ойнап ойнап, өйтіп қашып кетіп, үйден қашып кетіп жүрмеңдер. Давай, достар, видео ұнаған болса, лайк басып, каналға тіркеліп қойыңдар. Иә, Соник, келісесің ба оған тағы сен? А? Давай, конечно, конечно. Давай, достар, давай, достар, енді осымен Десең да. Иә, короче, давай, достар, сендермен бірге болған мен, Андрей және Соник. Келесі видеода кездескенше, достар. Давайте, қош сау болыңдар, давайте, ё. Иә, сау болыңдар, достар.